Оралда мектеп оқушысы аспандағы ерекше құбылысты ұял телефонына түсіріп алған. Қала тұрғыны Александр Майсеевтің айтуынша, оның 11 жастағы ұлы көкте ұшып жүрген белгісіз зат байқап қалған. Бұл туралы информбюро.kz сайты жазады. Қала тұрғынының айтуынша, ерекше құбылысты балтырда биылда түсірудің сәті түскен екен. Арман шағын ауданындағы ауылдардың бірінде тұрады. Баланың әкесінің сөзінше, ұлы аспанда ұшып жүрген белгісіз құбылыстарды күндіз түсірген. Ал бұл кезде үйде баланнан басқа ешкім болмады, дейді Александр Майсеев.